қазақстан мен түркияның жастар арасында әлеуметтік білім ғылым және спорт саласында қарым қатынас артуы өтейс. жастардың сан салада тығыз байланыста болуы екі үшін де маңызды анкарада кездескен еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі мен түркия жастар және спорт министрі осы бағыттағы жұмыстарды пысықтады бүгінге дейін баса мән бұл байланыстарды жандандыру үшін тараптар жобаларды талқылап нақты қадамдар жасауға бауырлас қазақ елімен жастарды дамытуға қатысты бірлесе жұмыс істеу біз үшін өте маңызды Екел жастардың жастарының болашаққа нық қадам басу үшін біз түрлі жастар орталықтар арқылы бірнеше маңызды жобаны қолға алмақпыз жастардың потенциалын дұрыс пайдалансақ олар алдағы уақытта елімізге үлкен пайда беретініне сенімдімін қазақстаннан түркияға діни білім алуға баратын жастарда көп олардың сапалы дұрыс бағыттағы білім егеру үшін екелдің діни саладағы ынтымағы да нық болу тиіс түркия дін істері басқармасының басшысы әли топпашпен кездескен министр Айда балаева дін саласындағы білікті мамандарды даярлау мен тәжірибе алмасудың маңыздылығына тоқталып осы бағыттағы жұмыстарды жандандыру қажеттігін айтты